2023 жылғы 19 наурызда Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі депутаттарының кезектен тыс сайлауы өтеді. Қазақстан Республикасы парламентінің мәжілісі республиканың заң шығару билігін жүзеге асыратын және тұрақты негізде қызмет ететін ең жоғары өкілді органы палатасының бірі. Мәжіліс депутаттары өкілеттіктерінің мерзімі 5 жыл. Мәжіліс аралас сайлау жүйесі бойынша конституциялық заңмен белгіленген тәртіппен сайланатын 98 депутаттан тұрады. 69-ы бірыңғай жалпыұлттық сайлау округінің аумағы бойынша пропорционалды өкілдік жүйесі бойынша, сондай-ақ 29-ы бір мандаттық аумақтық сайлау округтері бойынша. 25 жасқа толған және Қазақстан Республикасының аумағында соңғы 10 жылда тұрақты тұрып жатқан республика азаматы парламент мәжілісінің депутаты бола алады. Сот іс-әрекетке қабілетсіз деп таныған, сондай-ақ сот үкімі бойынша бас бостандығынан айыру орындарында отырған азаматтардың, сотталғандығы заңда белгіленген тәртіппен өтелмеген немесе алып тасталмаған адамның, сыбайлас жемқорлық қылмыс және сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылық жасаудағы кінәсін сот заңда белгіленген тәртіппен таныған адамның сайлануға құқығы жоқ. Парламент мәжілісінің депутаттығына бірінші партиялық тізімдер бойынша сайланатын кандидаттарды ұсыну құқығы саяси партияларға, екінші бір мандаттық аумақтық сайлау округтері бойынша сайланатын кандидаттарды ұсыну құқығы саяси партияларға, қоғамдық бірлестіктерге, сондай-ақ егер жарғыда тиісті өкілеттік көзделген болса, олардың құрылымдық бөлімшелеріне, филиалдар мен өкілдіктеріне және өзін-өзі ұсыну арқылы азаматтарға тиесілі. Партиялық тізімде 3 санат өкілдерінің, әйелдердің, жастардың, мүгедектігі бар адамдардың саны жиынтығы бойынша оған енгізілген адамдардың жалпы санының кемінде 30%-ын құрауға тиіс. Саяси партиялар адамдарды партиялық тізімге орналастыру тәртібін дербес айқындайды. Бір тұтас жалпыұлттық сайлау округінің аумағы бойынша парламент мәжілісінің депутаттығына сайлау үшін партиялық тізімге енгізілген адам бір мандаттық аумақтық сайлау округтері бойынша ұсынылуға құқығы жоқ. Қазақстан Республикасының орталық сайлау комиссиясы.